Алматыдағы әйгілі Көкбазарда күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Бұл туралы қала әкімі Ерболат Досаев Медеу ауданы тұрғындарымен кездесуінде айтты. Нысан соңғы 30 жылда жөндеу көрмеген. Қазір Жібек жолы көшесі бойындағы бөлігі уақытша жабық. Құрылысты толық аяқтау келесі жылдың соңына жоспарланған. Қала басшылығы реконструкция шығыны базар иесі есебінен төленетінін айтады. Нысан әкімшілігі құрылыс кезінде сауда орны жабылмайды деді. Тұрғындармен кездесуде сондай-ақ ауданды тұрақты электрмен жабдықтау туралы да айтылды. Қазір аймақта ұзындығы 5 шақырым болатын тоқ желілерін қайта жаңарту және 3 трансформаторлы қосалқы станцияны орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр екен. Жұмыс толығымен аяқталса, бау-бақша серіктестігімен тау бөктерінде тұратындар пайдаланатын электр сапасы жақсармақ. Горная, Шыбынсай көшелерінің мұстау Кенсай 1-2-3-4 микро аудандарын және бау-бақша серіктестерінің тұрғындарын өздіксіз электрмен қамтамасыз ету үшін ұзындығы 33,8 километр иесіз электр желілерін реконструкциялу және 11 трансформаторлық постанция салу жұмыстарын аяқтадық. Асқартау шағын аудандағы электр желілерін салу үшін жобалау сметалық құжаттама дайындалуда. Жобалау сметалық құжаттаманы аяқтау мерзімі осы жылдың қазан айы. Аудандағы әлеуметтік нысандардың мәселесі қала әкімдігінің назарында. Биыл мұнда 500 бүлдіршінге арналған 10 балабақша салу жоспарланған. Оның жетеуі қазір жұмыс істеп тұр. Қалғанының құрылысы жыл соңына дейін аяқталады деді қала басшысы. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 2000 орындық жаңа мектеп салу көзделіпті. Сондай-ақ жеке инвесторлардың қаражаты есебінен Думан шағын ауданында 2 білім беру нысаны бой көтермек. Бұл жобалардың құрылысы алдағы жылы басталмақ. Қала Ерболат Досаев өз баяндамасында аулаларды абаттандыру мен өзен аңғарларын ретке келтіру жұмыстарына да тоқталды. Медеу ауданында жайлы қалалық орта үшін 122 жоба іске асырылды. Бүгінгі таңда 15 аула аумағы абаттандырылды, 7 үйдің фасады жаңартылды. 13 жер үсті және жер асты жаяу жүргіншілер өткелдерінің жөндеуі аяқтадық. 4 автоматты суару жүйесін реконструкциямен 2 қоғамдық кеңістіктің абаттандыру бітірдік. Қалған 81 жоба жұмыстар осы жылдың қазан айының соңына дейін аяқталады.